Жаңа өзенде 100-ден астам аз қамтылған отбасы кәсібін ашты. Бір ай бұрын басталған бизнес 3 күнде жобасы аясында көп балалы аналар үйінде отырып, өзінің жеке ісінің негізін қалады. Шаһардағы жәрмеңкеде өнімін алғаш қойып, саудашын жасады. Аналардың қуанышымен бөлісуге облыс әкімі Ералы Тоғжанов та барып, көрмені аралап, тауарларын сатып алды. Нан өнімдері айдаятынан немді жобамды бастап кеттім. Печеный печенье, сосын булочка, нандар, тәтті. Маған печень сатып алып берді, миксерін сатып алып берді. Сосын тамақтарын ішіне қосатын қоспалары, ұмдарын. Бәрін әкеліп керекті жарақтың бәрін түгелін.